саламатсыздар ма студенттер, бүгінгі дәрісіміздің тақырыбы электрогидравликалық қозғаушы механизм, электромеханикалық қозғаушы механизм. Тақырыптың негізгі сұрақтарына келетін болсақ, электрогидравликалық және электромеханикалық қозғаушы механизмдер туралы бүгін лекциямызда қарастыратын боламыз. Электрогидравликалық қозғаушы механизм. Электрогидравликалық қозғаушы механизмде механикалық энергияны түрлендіруші қорек көзі ретінде сызықты гидравликалық цилиндрлер және айнымалы қозғалысты бұрмалы гидроқозғалтқыштар және гидромоторлар, гидроқозғалтқыштар қолданылады. Электрогидравликалық қозғаушы механизм теориясы негіздері жалпы Казмеренко жұмысында толық баяндалған. Ол өндірістік роботтар жайлы деректер, мысалы Казыровтың анықтамаласында да берілген. Электрогидравликалық қозғаушы механизмдер, олар күрделі жүйе болғандықтан төменде қысқаша құрылымы, жұмыс принципі және негізгі ерекшеліктері қарастырылған. Электрогидравликалық қозғаушы механизмдер орындаушы немесе күштік бөлігі көлемінде және дроссельдік реттеуіштері бар гидроқозғалтқыштан және үлестіруші құрылғыдан, сақтандырғыш қақпақшалардан, сүзгіштерден және гидросорғыштардан және де басқа да қосымша құрылғылардан тұрады. Электрогидравликалық қозғаушы механизм келесідей артықшылықтары бар. Оларға келетін болсақ, жоғарғы энергосыйымдылық, жылдамдық, құрылысының қарапайымдылығы және құрастыру жинау кезінде агрегатты модуль принципін қолдануға болады. Жұмыс сұйығын аз қысылу қасиетінен статикалық жүктеме көрсеткішінің тұрақтылығы, жүйесінің пайдалы әсер коэффициентін азайтатын қозғалыстың механикалық түрлендіргіштерін қажет етпейді. Алдарыңызда көріп отырғандар электрогидравликалық қозғаушы механизм берілген, яғни энергия көзі, жалпыланған күш, осының бәрі электрогидравликалық қозғаушы механизмнің негізгі жүйесі болып табылады. Алайда электрогидравликалық қозғаушы механизмдердің келесідей кемшіліктері бар. Мысалы, жұмыс сұйығы келіп түсетін арнайы көздері пайдалануы талаптандырады. Мысалға, оларды сорғыштар станциясы, гидроқорғылар, осылардың барлығын айту жатқызуымызға болады. Екінші, сұйықтық қасиеттері температураға байланысты болады. Мысалға, осылайша, осындай мысалға, қозғаушы механизмдердің жұмыс кезінде сұйықтық қызып және олардың қасиеті өзгереді. Жүйенің жалпы динамикалық сипаттамасына әсер етеді. Жұмыс сұйығының ағып кетуі экологиялық проблемаларды туғызбайды. Мысалы, қозғаушы механизмдердің пайдалану көрсеткіштеріне әсер етеді. Келесі перцизионды будың бар болуы, мысалға, қосымша құрылғыларды дайындау, дәлдікті талаптары, мысалға, осылардың барлығы гидроцилиндрлер және басқалардыңды осы яғни бөлікке жатқызуымызға болады. Гидравликалық қозғаушы механизм дегенімізге тоқталатын болсақ, гидравликалық қозғаушы механизм, гидрогидравликалық қозғаушы механизм ол басқалармен салыстырғанда елеулі ерекшеліктері бар. Мысалы, көптеген аймақтарда, мысалы, 10 киловатттан аса жүктеме кезінде жарылу қаупі бар ортада жұмыс жасау үшін қолданылады. Гидрожетектерді өндірістік роботтарға қызмет көрсету құрал-жабдықтарда пайдаланылады. Мысалы, осылайша механикалық энергияны түрлендіру көзі бойынша құрылғыны сәйкестендіреді. Электромеханикалық қозғаушы механизмге тоқталатын болсақ, енді
мысалға, әртүрлі аумақтарда қолданылатын робототехникалық жүйелерде ең кең қолданылатын электромеханикалық қозғауыш механизм болып табылады. Мысалға, бұны келесіде түсіндіруге болады. Мысалы, жоғарыда аталған қозғаушы механизммен салыстырғанда, мысалы, электрогидравликалық қозғаушы механизммен салыстырғанда, оның бағасы арзан, және құрылысы қарапайым, шу деңгейі төмен және жоғарға сенімділігі бар. Электромеханикалық қозғаушы механизмдердің мехатрондық жүйе құрамына кіреді немесе өзгеше бір жүйе болып бола алады. Электромеханикалық қозғаушы механизм, мысалы, құрылымы жоғарыда кетірілген робототехникалық жүйелердің құрылымына ұқсас болып келеді. Мысалы, электромеханикалық қозғаушы механизм құрамына электрлік қозғалтқыш кіреді. Ол қозғалысты механикалық түрлендіргіші, яғни арқылы орындаушы механизмге немесе тікелей жұмыс орнына әсер етеді. Ол, мысалға, редукторлар немесе бірлестіктің басқа түрлері болуы мүмкін. Электрлік қозғалтқышты және толықтай қозғаушы механизм басқару үшін микропроцессорлық жаңа басқару жүйесі және ақпаратты өлшеу жүйесі бар жұмыс жүйесі қарастырылады. Қозғаушы механизмдермен жұмыспен қамтамасыз етудің үшін оның құрамында басқару жүйелері және де электрлік қозғалтқыш үшін қорек көзі бар болып есептелінеді. Күшті түрлендіргіштер жұмыс істеу принципі бойынша келесі топқа бөлінеді. Мысалы, оларды айта кететін болса, қозғаушы механизмдердің басқару үшін қорек көзі мен электрлік қозғалтқыш арасында күштік түрлендіргіш құрылғысы қойылады. Күштік түрлендіргіштер, мысалы, жұмыс істеу принципі бойынша ол келесідей топқа бөлінеді. Мысалға, импульсті түрлендіргіштер, енді импульсті түрлендіргіштер, олар EIT деп, яғни қысқартылады. Басқарылатын түрлендіргіштер, басқарылмайтын түрлендіргіштер, автономды инверторлар, жиілікті тікелей түрлендіргіштер, осыларды жатқызуымызға болады. Бүгінгі біздің гидравликалық және электротүрлендіргіштер туралы дәрісіміз өз соңына жетті. Назар салып тыңдағандарыңызға рахмет.